Сәлем достар, Алқорадан компот жабамыз. Бүгін ең оңай тәсілін көрсетемін жабудың. Ең алдымен банкамызды, крышкамызды жақсылап стерилизовать етеміз. Алқорыны жақсылап жуып тазалап аламыз. Жаман жерлерін, құрттарын, ағаштарын алып тастадық. Енді банкамызды алып, үстіне осылай алқорыны саламыз. Менде мына жерде қанша килограмм екенін білмеймін, көз мөлшермен жасап жатырмын. Шетінен банканы стерилизовать етіп жасап жатырмын. Үстінен барлығын осылай бөліп банкаға салып, бөліп алдым. Менде 5 банка шықты бар жоғы. Барлығын осылай бөліп алғаннан кейін алқорыны үстіне енді қант саламыз. Мен қантты 2 литрге 1,5 кружкадан салдым. Кішкене тәттірек бола берсін, кейін үстіне су қосуға болады. Сіздер ондайды қаламасаңыздар, 1 кружкадан салсаңыздар жеткілікті 2 литрге. Барлығын осылай дайындап алдым мен, қант үстіне қосып. Ана жақта газда қайнаған су тұр. Енді мұны алдым бір банканы, үстіне қайнап тұрған суды құямыз. Толтырып құйып аламыз. Одан кейін крышкамен бетін жабамыз жақсылап. Крышкамен бетін жақсылап жауып, тексереміз, су ағады ма, ақпайды ма. Одан кейін мен банканы ары-бері аунатып, қанты ерігенше аунатып алдым осылай. Су ақпады. Енді осыны теріс аударып, 1 суткаға қоямыз, бетін жауып жылы жерге. Екінші банканы осылай етіп жатырмын. Жақсылап жабамыз. Тексереміз, одан кейін ары-бері аунаттым. Болды, банкамыз дайын. Жылы жерге қоямыз 1 күнге, суығанша. Осылай жасасаңыздар да ыңғайлы, уақытты көп алмайды. Міне, барлық банканы мен осылай жасап шықтым. Сіздер қантты жаңағы 1 кружка қоссаңыздар жеткілікті. Міне, компотымыз дайын. Сіздерде осылай жасасаңыздар болады. Ас болсын.